Сәлеметсіздер ме? Химия 11-ші сыныптар үшін бүгінгі сабағымыздың тақырыбы нуклеин қышқылдары. Оқу мақсаты нуклеин қышқылдарының негізгі құрылымдық элементтерінің атаулары, дезоксирибонуклеин қышқылы құрамы мен құрылысы, рибонуклеин қышқылының құрамы мен құрылысы. Сабақтың мақсаты барлық оқушылар үшін нуклеин қышқылдары жоғары молекулалы гетерополимерлі қосылыстар екенін біледі. Басым көпшілігі нуклеин қышқылдардың құрамын және құрылысын біледі. Кейбір оқушылар РНК мен ДНК-ның биологиялық маңызы мен қызметін ажырата алады. Нуклеин қышқылдарының құрылымы. Нуклеин қышқылы полимер молекулаларының ең ірі класы. Ол қайталанатын нуклеотид блоктарынан тұрады. Әрбір нуклеотид азоттың негізгі бекитін фосфор қышқылынан және қант молекуласынан тұрады. Ең көп таралған нуклеин қышқылы рибонуклеин қышқылы және дезоксирибонуклеин қышқылы. Олар барлық жасушалар мен вирустардың құрамында болады. Рибонуклеин қышқылы және дезоксирибонуклеин қышқылы ағзаның көбеюі мен ақуыздардың биосинтезі секілді маңызды процестерге қатысатын биологиялық молекулалар. Нуклеин қышқылдарының құрылымдық бірліктеріне үш негізгі құрылымдық элементтер кіреді. Олар бірінші гетероциклді ароматты негіздер, екінші РНК мен ДНК, үшінші фосфор қышқылы. Келесі слайдта осы нуклеин қышқылдарының құрылымы жөнінде видеоматериалға назар аударыңыздар. Гетероциклды ароматты негіздер нуклеин қышқылдарының маңызды құрылымдық компоненттері болып табылады. Мұндай негіздердің 5 түрі бар. Урацил, цитозин, тимин, аденин және гуанин. Олардың бәрі ароматты сақина құрылымына кіретін азот атомдарынан тұрады. Нуклеин қышқылдарының келесі маңызды компоненті қант молекулалары рибоза немесе оның бір оттек атомы аз туындысы дезоксирибоза. Рибоза рибонуклеин қышқылы РНК-ның құрылымдық компоненті, ал дезоксирибонуклеин қышқылы ДНК дезоксирибозадан тұрады. Дезоксирибозаның формуласы әдеттегі көмірсулардың жалпы CXH2OY формуласына сәйкес келмейтініне назар аударыңыз. Нуклеин қышқылдарының үшінші құрылымдық компоненті фосфор қышқылы болып табылады. Фосфор қышқылы спирттердің гидроксил топтарымен бейорганикалық күрделі эфирлер түзеді. Фосфор қышқылының молекулалары өзара бірігіп, димерлі және тримерлі өнімдер түзе алады. ДНК-ның құрылысына келетін болсақ, нуклеин қышқылдарының молекулалары бір-бірімен фосфатты бірліктер арқылы байланысқан нуклеотидтердің көп санынан түзіледі. ДНК молекуласының үзіндісі біздің ағзамыздың құрылысы туралы барлық генетикалық ақпарат ДНК нуклеотидтерінің тізбегі түрінде сақталады. Сол жөнінде қос сиыршықты ДНК құрылысымен таныс болыңыздар. ДНК 1953 жылы Уотсон мен Криктің ашқан өте ерекше үш өлшемді құрылым. Екі сызықтық жіп өз бойымен оралып, белгілі қос шиыршықты, яғни қос спиральді түзеді. Екі жіп өзара сутектік байланыспен байланысқан. Оған гетероциклді негіздер жұбы қатысады. ДНК құрамындағы барлық төрт негіздің кеңістіктік құрылымында тимин әрдайым адининмен жұптасып, екі сутектік байланыс түзеді. Ал цитозин әрдайым гуанинмен үш сутектік байланыс арқылы байланысады. Өзге комбинациялар мүмкін емес. Бұл ДНК-ның екі жібі комплементарлы екенін білдіреді. Бір жіптің ретін біле тұра, оған сәйкес екінші жіптің ретін оңай анықтауға болады. Мысалы, А, С, С, Г, Т, Г, А, А фрагменті Т, Г, Г, С, А, С, Т, Т фрагментіне қарсы орналасады. Нуклеотидтер. Нуклеотидтер нуклеин қышқылының тізбек тәрізді ұзын молекулаларының бойымен қайталанатын негізгі құрылымдық элементтері. Нуклеотид өз кезегінде фосфор қышқылының молекуласымен байланысқан қантты бөліктен біріккен гетероциклді ароматты негізден тұрады. Бұл нуклеотидтегі фосфор қышқылының үзіндісі басқа нуклеотидпен екінші күрделі эфирлік байланыс түзе алады. Осылайша нуклеотидтер бір-бірімен байланысып, нуклеин қышқылының ұзын молекуласын түзеді. Бұл жөнінде
келесі видео материалға көңіл бөліңіздер. Нуклеотидтер – нуклеин қышқылдарының тізбек тәрізді ұзын молекулаларының бойымен қайталанатын негізгі құрылымдық бірліктері болып табылады. Нуклеотид өз кезегінде фосфор қышқылының молекуласымен байланысатын қантты бөлікпен байланысқан гетероциклды ароматты негізден тұрады. Аденин, гуанин және цитозин, рибозамен және дезоксирибозамен нуклеотидтер түседі. Урацил тек рибоза нуклеотидтерінде, ал тимин тек дезоксирибоза нуклеотидтерінде ғана кездеседі. Негіздер қант молекуласы мен N-гликозидті байланыс арқылы байланысады. Фосфор қышқылы қант қалдығымен биорганикалық күрделі эфирлік байланыспен байланысады. Бір нуклеотидтегі фосфор қышқылының фрагменті басқа нуклеотидпен екінші күрделі эфирлік байланыс түзе алады. Осылайша нуклеотидтер бір-бірімен байланысып, нуклеин қышқылының ұзын молекуласын түзеді. Дезоксирибо нуклеин қышқылындағы нуклеотидтерде дезоксирибоза бөлігімен 4 түрлі негіз болады. Тимин, аденин, гуанин және цитозин. Біз ДНК молекуласын бірде қашықтық сайын орналасатын 4 негізі бар ұзын тізбек түрінде елестете аламыз. Нуклеотидтердің реті көбінесе негіздердің бірінші әріптерімен беріледі. Көрсетілген фрагментті ТАГЦ деп қысқартып көрсетуге болады. Келесі РНК-ның құрылысымен танысайық. Әрбір тірі жасушада ДНК-дан басқа нуклеин қышқылының тағы бір түрі болады. Ол РНК немесе рибонуклеин қышқыл деп аталады. РНК нәру синтезі үшін керек. ДНК сияқты РНК-да да нуклеотидтерден тұрады. Осыған қарамастан оның элементтері ДНК элементтерінен сәл өзгеше. Рибонуклеин қышқылы ДНК-дан өзінің кеңістікте орналасу құрылымымен ерекшеленеді. Оны жаңа алдағы видеодан көрген болатынсыздар. Нуклеин қышқылдары түзетін нуклеотидтердегі қант түрі ДНК және РНК арасындағы негізгі айырмашылық болып табылады. РНК құрамында рибоза қанты бар, осыған байланысты ол рибонуклеин қышқылы деп аталады. Ал ДНК құрамында дезоксирибоза бар. Мұнымен қоса РНК-да ДНК құрамына енетін тиминді алмастыратын урацил бар. Урацил сондай-ақ аденинмен комплементарлы жұп құрайды. ДНК-мен салыстырғанда РНК бір тізбекті болып келеді және конформациясы әртүрлі болуы мүмкін. Бұл негіздердің біз бір тізбекте жұптасуы арқылы жүреді. Бұл жөнінде келесі видео материалға көңіл бөліңіздер. РНК молекуласының жалпы құрылымы ДНК-ның құрылымына ұқсас, алайда үш негізгі айырмашылық бар. Әрбір РНК нуклеотидіндегі қантты бөлік дезоксирибоза емес, рибоза болып табылады. Тиминнің орны урацилмен алмастырылған. Және соңғысы РНК ДНК-ға қарағанда қысқара, бір жіпті құрылымы шиеленіспеген молекулалар түзеді. Жалпы бұл сабақ бойынша біздің түсінгеніміз нуклеин қышқылдарының екі түрі дезоксирибонуклеин қышқылы мен рибонуклеин қышқылы, яғни РНК екеуінің арасындағы айырмашылықтарды және олардың құрылымы мен олардың құрылыстарымен таныстық. Және олардың тірі ағзада атқаратын қызметтерімен танысқан болатынбыз. Енді сіздерге үй тапсырмасы Білімленд сайтынан ITES бөлімінен тест орындау беріледі. Сау болыңыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет.